Премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгінов тиісті министрлік пен әкімдіктерге өңірлердегі перинаталдық орталықтардың материалдық-техникалық жағдайын жақсарту туралы тапсырма берді. Сондай-ақ вице-премьер мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалту орталықтарын салуды да жүктеді. Халық денсаулығына арналған мәселе Денсаулық сақтау министрлігінің алқа мәжілісінде талқыланған еді. Денсаулық сақтау министрлігінің дерегінше елде ана мен бала өлімі 3 есеге төмендеген. 2021 жылы 185 жағдай тіркелсе, 2022 жылы 57 жағдай орын алған. Нәресте өлім жітімінің де деңгейі 3%-ға түсті, дейді министр Ажар Хиниат. Алайда бұл көрсеткіштің өзі ана мен бала өмірін қорғап қалу үшін әлі көп жұмыс жасалу керектігін көрсетеді. Алқа мәжілісінде үкімет басшысының орынбасары Алтай Көлгінов аналарға босануға көмектесетін ұйымдар мен балалар ауруханаларын қажетті медициналық жабдықтармен қамтамасыз ету қажет деді. Ол үшін акушерлік, гинекология, перинатология орталықтарының инфрақұрылымын жақсарту бағытындағы мәселелер тездетіп шешу қажеттігі туында отыр. Облыс әкімдеріне осы мәселені жылдам қолға алуды тапсырды. Ажар Хиниятқызы, ең алдымен республикалық акушерлік, гинекология және перинатология орталығының инфрақұрылымын жақсарту бойынша мәселені тездетіп шешуіміз қажет. Сонымен қатар аналардың қауіпсіз босануына жағдай жасау және өңірлердегі перинаталдық көмек көрсету сапасын арттыру бойынша кешенді шараларды іске асыру маңызды. Жаңағы айтқан әкімдіктермен бірге проблемалық мәселелерді қозғайтын, жоспарға бекітетін мәселелерге осында бекіту қажет деп есептеймін. Ана мен бала денсаулығына жіті көңіл бөліп, президенттің назарындағы мәселе екенін еске салғымыз келеді. Вице-премьер бұл істі Астанадан бастау қажет деді. Өйткені елорданың өзінде перинаталдық орталық тапшы. Осы Астанамыздың өзіне әлі екі перинатальдық орталық, өйткен туу көрсеткіші өте жоғары қаламыздың. Әрбір жаңа пайда болған шағын аудандарға емхана керек екенін білеміз. Ол осы Астананың үкіметпен бірлесіп жасаған кешенді жоспарына қаралды, бұл объектілер салынатын болады. Енді тек бюджеттен объектілерді салмай қоймай, сонымен бірге біздер көбіне мына жеке кәсіпкерлерді тартудамыз. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалту орталықтары да жетіспей жатқаны айтылды. Бүгінде елімізде 98254 мүгедектігі бар бала тіркелсе, олар барып емделетін 49 оңалту орталығы бар. Бұл әрине аз. Ата-аналар балаларын емдету үшін осы орталықтарға айлап кезекте тұрады. Алтай Көлгінов өңір басшылары мен министрлікке мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалту орталықтарын салуды да жүктеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.